Армысың ардақты ағайын, бүгін жексенбі, ендеше аптада болған айшықты оқиғаларды қорытындылайтын кез келді. Өздеріңізбен бірге апталық шолу бағдарламасы және оның жүргізушісі Мағжан Ахмазина. Сәнімен салтанаты келіскен Экспо 2017 көрмесі тың жобалардың ордасы. Болашақ энергиясы деп айдар таққан көрменің елімізге берері мол. Гиппократ антына адал адам жанның арашасы атанған дәрігерлер қауымы кәсіби мерекелерін атап өтті. Дәстүрге сай еңбегімен ерекшеленгендер бұл күні қошеметке бөленді. Қазақ елі тәуелсіздігін жариялағаннан бергі уақыттың ішінде талай қиын белестерді артқа тастап, дамудың даңғыл жолына түсті. Ел болып еңсе түзеген де бір абырой екен. Елордамызда қанша марет әлемдік деңгейдегі шаралар өтті. Әлемнің мүйізі қарағайдай айтулы тұлғалары арнайы ат басын бұрып, мәртебелі мейманымыз болды. Қазақ халқының қонақ жайлығына куә болды. Тұғырлы тәуелсіздігіміздің арқасында әлем елдері Қазақстан деген кең байтақ отанымызды тани бастады. Күн санап, асқақтаған абырой беделіміз бізге Экспо 2017 сияқты халықаралық бірегей көрме өткізуге қолымызды жеткізді. Ал сонау 2012 жылы маңызды шараны өткізуге Астана Бельгияның Льеж қаласымен бәсекеге түскен болатын. Сол кезде халықаралық көрмелер бюросының 161 мүше мемлекеттері өкілдерінің жасырын дауыс беруі барысында Әсем Астана, Бельгиялық қаланы басып озып, Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесін өткізу Астанасы болып таңдалды. Астананың өтінімін халықаралық көрмелер бюросының 103 қатысушы елі қолдады. Бельгия өзінің өтінімінде адамдарды біріктіре отырып деген тақырып ұсынды. Қазақстан елордасы ұсынған тақырып болашақтың энергиясы. Энергияның баламалы көздеріне және жасыл технологияларға арналған. Біле білгенге бұл да үлкен бақыт, үлкен жетістік. Бұған дейін мұндай көрме ТМД елдерінде өткізілмеген екен. Осыған дейін ол тек Азияның солтүстік шығысында, Европа мен солтүстік Америкада өткізіліп келіпті. Көрмені өткізу мәртебесіне әлеуеті зор, көшбасшы дәрежесіне көтерілген шаһарлар ие болды. Осыдан ақ көрменің мәртебесін сезіну қиынға түспейтін сыңайлы. Еліміз бұл көрмеге болашақтың энергиясы тақырыбын ұсынуының өзіндік сыры бар. Өйткені қазіргі әлем дамудың жаңа, экологиялық тұрғыдан қауіпсіз жолдарын қажетсінеді. Қазақстан осы көрмені өткізу арқылы әлемнің қажеттілігін өтеуді басты орынға қойып отыр. Міне, сондықтан да Қазақстан жасыл экономикаға бет бұрды. Екіншіден, еліміздің географиялық орналасу жағдайы, жел және күн энергиясын пайдалану мүмкіндігі, сондай ақ мұнай және газ ресурстарының энергетикалық әлеуеті де әлемнің баламалы қуат көздеріне деген сұранысын өтеуге толықтай жол ашып тұрғандай. Сондықтан ауқымды шараның Астанада өтуі елімізде ғана емес, дүниежүзілік көрмелер тарихында айтулы күн деді жиынның ашылуында сөз сөйлеген мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев. Біз Экспо көрмесін ТМД және Шығыс Европа елдері арасында тұңғыш рет өткізгелі отырмыз. Сөйтіп, Қазақ елінің ордасы айтулы көрмені өткізген әлемдегі 35 қаланың қатарына қосылды. Астана 3 ай бойы бүкіл адамзаттың жетістіктерін әйгілететін басты алаңға айналады. Тәуелсіз Қазақстанның символы Астана нағыз 21-ші ғасыр қаласы ретінде жаңа қырынан танылатын болады. Көрмеге әлемнің 115 мемлекеті, 22 халықаралық ұйым қатысады. Мен олардың барлығына халқымыздың атынан ризашылығымды білдіріп сәттілік тілеймін. Айта кету керек, мұндағы басты нысан қараса көз тоймайтын Нұр әлем. Оның диаметрі 80 метр, биіктігі 100 метр шар түрінде тұрғызылған.
Путешествие начинается всех посетителей с 8 этажа. Нысанның әр қабаты белгілікті бір тақырыпқа арналған. 8-ші қабат болашақ Астана деп аталады. Бұл жобаны 2050 жылға қарай жүзеге асыру жоспарланып отыр. 7-ші қабат ғарыш әлемі, ал 6-ші күн энергиясына арналған. Сатымен төмен қарай түскендер осындай қызықты экспозицияларды тамашалай алады. Алып шардың 5-ші қабаты жел энергиясына бағытталыпты. Мұнда да тылсым табиғаттың ғажайып құбылыстары көрсетілген. Бұл негізінен ауа бұрқағы деп аталатын скульптура, яғни америкалық атақты суретші Даниэль Уэрсель жасаған, ойлап тапқан. Яғни бұл жерде көріп тұрғанымызда, яғни ауаның, яғни біздің жағдайымызда желдің көмегімен, және қарапайым матаның көмегімен керемет осындай туындыны байқап тамашалауымызға болады. Қытайдың Үрімші қаласынан келген Сапарқали Оспан мен Сапура Омар биомасса тақырыбына арналған нысанның келесі қабатын аралап жүр. Тарихи отанымызда ауқымды шара болып жатқанда үйде жай қарап отыра алмадық дейді олар. 8 қабаттан біз әзір мына экспоның шарының ішінде аспандағы айды, жұлдызды күнді қолымызбен ұстап, көзімізбен көрген біздің неменеміздің ғылымымыздың дамығанына шетсіз болып бара жатқандығына өзім қатты тәсірлендім. Біздің ұлы отанымыздың байлықтарын, жетістіктерін, халқын көрейін деп келдім. Аталмыш сфераның төменгі қабатындағы 5000 шаршы метр аумақта ұлттық павильон орналасқан. Оның бірінші бөлімінде ландшафт, мәдениет, тарих Қазақстанның өткені мен болашағы туралы мәліметтер беріледі. Қазақстанның 4 мезгілі атты инсталляция берілген. Негізі бұл инсталляция 4 секцияларға бөлінген және әрбір секция Қазақстандағы 4 маусымды көрсетеді. Яғни бұл Қазақстан даласының бүкіл байлығын және әртүрлілігін көрсетеді. Экспо қалашықта бой көтерген кез келген нысан әсемдігімен ерекше көз тартады. Ал шардың жоғарғы қабатына шыққан кез келген адам бүкіл аумақта болып жатқан сол әдемілікті тамашалай алады. Болашақ энергиясы деп айдар таққан көрме тақырыбы кездейсоқ емес. Бұл қазіргі заманның түйткілді проблемаларын шешуге бағытталған кең тақырып. Сондықтан көрмеден тың жобаларды көптеп кездестіруге болады. Айталық үндістандық ғалымдар жасыл экономика арқылы өздеріндегі мәселені шешуді көздеп отыр. Мына жерде тұщы суды шығаратын құрылғы көрсетілген. Ол күн энергиясы арқылы жұмыс істейді. Оны 3 жыл бұрын ойлап таптық. Әзірге ол тек елімізде ғана жұмыс істейді. Келешекте оны біздер сияқты тұщы суы тапшы елдерге көрсету жоспарда бар. Ал мына жерде Түркменстанның павильоны ашылуда. Оған ел президенті Гурбангулы Бердімұхамедов қатысты. Түркменстанның көрмеге қатысуы еліміздің алдындағы үлкен мүмкіндіктерді ашып отыр. Осы шара арқылы көптеген елдермен байланыс орнатып, тың жобалармен бөлісуге болады. Болашақ энергиясы деп аталатын көрме тақырыбының өзі оған қатысушы барлық мемлекеттер үшін маңызды болып отыр. Өйткені бұл проблема барлығына ортақ. Жалпы экспо көрмесі аясында 115 мемлекет пен 22 халықаралық ұйым өз павильондарын ашуда. Көрменің алғашқы күні қарамағына 8 елді біріктіретін Шанхай ынтымақтастық ұйымы да бар сән салтанатымен келушілерге есігін айқара ашты. Ал Израиль экспо көрмесіне инновациялық технологиялар саласындағы жетістіктері мен әзірлемелерін ұсынып отыр. Келушілерді павильонда жасампаздық энергия сатты, қызықты шоу өтеді. Мұндағы анимация мен биші қыздың тақырыпқа сай өнері ешкімді бейжай қалдырмайтыны анық. У нас есть энергия, чтобы покорять силы природы одну за другой. Осылай израильдықтар өздерінің басты ресурсы адами энергияның қуатын көрсетпек. Израиль табиғи байлықтарға бай емес, алайда баға жетпес қорға, қуат көзіне ие. Ол бірінші кезекте адами ресурс. Оған Израиль инвестицияларын аямайды. Біздің барлық жетістіктеріміз Израиль адамдарының, олардың жасампаздық, креативті дағдыларының арқасында мүмкін болды. Біз Израильдің болашағын жасампаздық қуатымен байланыстырамыз және осы саладағы өзіміздің дағдыларымызбен, тәжірибемізбен бөлісуге дайынбыз. Маңызды шара жаңа технологиялардың ғана емес, алуан түрлі өркениеттердің де тоғысқан орталығына айналды. Сан түрлі мемлекеттен жиналған түрлі ұлт өкілдері экспо алаңында өздеріне бейтаныс мәдениетпен танысу мүмкіндігіне ие болды. Айтан,
Жүз рет естігенше, бір рет көр деген нақыл бекер айтылмаса керек. Сарыарқа төріндегі әсем қалада өтіп жатқан айтылу шараға төрткүл дүниенің әр шалғайынан қонақтар келіп жатыр. Экспо қалашығының бір шетінен екінші шетіне қарасаң көркіне көз тоймайды. Әр елдің павильондары мен мұндалап алыстан көрініп, өзіне келушілерін шақырып тұрған сыңайлы. Бір павильоннан екіншісіне ағылған жұрт ерекше дизайнда жасалған сәнді нәрселерді, жобаларды көруге асық. Бәрі инноватор. Жақсы екен, біз шарға кірдік. Ішінде вообще жақсы. Бәрі ұнады. Бір жағынан елімізді көрсетіп, басқа мемлекеттерді көріп, жақсы әсер алып жатырмыз. Байқоңырдан әдейі экспоны көруге келдік. Билетті ту естігеннен январь айында алып қойғанбыз. Ұнады павильондар. Египеттен бастадық. Россия, Өзбекстан, Түркменстан, өте әдемі павильондар. Грузия, өте қызық екен. Шоуларын көріп жатырмыз. Мұнда келушілердің қауіпсіздігі үшін барлық жағдайлар жасалған. Жалпы экспо көрмесі өтетін 3 айда қалашықта 4,5 мың ерікті жұмыс істейтін болады. Олар көрмені тамашалауға келгендерге жол нұсқап, қажет болған жағдайда көмек көрсетеді. Экспо көрмесі аясында 3 мыңнан астам мәдени шара өтеді деп жоспарланған. Ол хореографиялық шоулар, әлемдік және отандық жұлдыздардың концерттері мен түрлі көрмелер. Айта кету керек, Астана тұрғындары мен қонақтарын терскейлік өнерпаздар да өнермен тәнті етпек. Жалпы Экспо 2017 халықаралық көрмесін 3 айда 5 миллионнан астам адам тамашалайды деп жоспарланып отыр. Ал маңызды шараны өткізуге 400 миллиард теңге қаржы жұмсалыпты. Экспо 2017 халықаралық көрмесі күллі әлемге. Қазақстан көп ұлтта, қонақжай мемлекет болып табылатындығын. Сондай халқымыздың тарихы, мәдениеті мен салт-дәстүрін паш етеді. Бұл әсем қаламыздың дамуымен әр қарай биік шыңдарды бағындыруына жаңа серпін бермек. Оның үстіне барша әлем жұртшылығы Қазақстанның жас астанасында қыркүйектің 10-на дейін өтетін ауқымды шараны көруге асық. Арқа төріндегі ару қалаға шетелдіктермен қатар еліміздің түпкір-түпкірінен тұрғындар ағылуда. Апта соңында елордадағы экспо көрмесін аралауға солтүстік қазақстандық оқушыларда аттанды. Бүгін мектеп оқушылары үшін қуанышты әрі қобалжулы күн. Құжаттарын тексеріп шығарып салушыларымен қоштасқаннан кейін балғындар Астана қаласына жол тартпақ. Олар әлем назарын өзіне аудартқан Экспо 2017 болашақ энергиясы халықаралық мамандандырылған көрмесіне аттанады. Нұржан Онайбеков еліміздің бас қаласында бірнеше мәрте болған. Оқушы өзінің сұлулығымен баурап алған шаһарға тағы бір рет баратынына риза. Мен экспоға өз мектеп сыныптарымен барамын. Экспоны жаңалықтардан көбінесе естігем. Сондықтан экспон қатты көрін келеді. Экспо-дағы павильондарды және Қазақстан нұрын көрін келеді. Жалпы қаламыздан 175 оқушы еліміздегі басты оқиғаның куәгері атану мәртебесіне ие болған. Сондай-ақ солтүстік қазақстандық делегация қатарында 16 педагог бар. Бүгін жүздеген солтүстік қазақстандық ұл-қыздың арманы орындалуда деп айтуға болады. Себебі олар Қазақстанның ірі жобаларының бірімен танысу мүмкіндігіне ие болып отыр. Оқушылар ең алдымен болашақ энергияны дамытудағы жаңа технологиялар жайлы молынан мағлұмат алады. Экспо қалашығындағы 115 мемлекетпен 22 халықаралық ұйымның павильондарына барып, сан түрлі мәдениет және өнертабыстармен таныса алады. Міне, пойызға отыратында кез келіп жетті. Балалардың қуанышында шек жоқ. Оқушылар демалыс уақытындағы кішігірім саяхаттан алатын әсерлері ұзаққа жететініне сенімді. Бірер сағаттан кейін олар еліміздің бас қаласына келіп, ауқымды шараның куәгері атанады. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Осы аптада Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен үкімет отырысы өтті. Онда Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы бірінші вице-министрі Қайрат Айтуғанов 2017 жылғы көктемгі егіс жұмыстарын өткізу қорытындылары туралы баяндады. Биыл еліміздегі егіс алқабының жалпы ауданы 22,5 миллион гектарды құрады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 650 мың гектарға үлкен. Егін егу жұмыстарын әр тараптандыру аясында сұранысы жоғары дақылдарды егетін алқаптар 1 миллион 348 мың гектарға ұлғайтылды. Бұл агроөнеркәсіптік кешенді дамыту мемлекеттік бағдарламасының жоспарланған индикаторынан 340 мың гектарға жоғары көрсеткіштеді. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары Қайрат Айтуғанов.
Елімізде майлы дақылдар алқабы 342 мың, жасымық, бұршақ және ноқат 209 мың, азықтық дақылдар 555 мың, арпа, сұлы, қарабидайсынды малазығы дақылдары 235 мың, қант қызылшасы 7 мың гектарға, не 1,5 есеге, ал жасымықтың алқабы 105 мыңнан 295 мың гектарға дейін ұлғайтылды. Осы ретте айта кету керек, тек солтүстік Қазақстан облысында ғана оның көрсеткіші 2,5 есеге 78 мыңнан 196 мың гектарға дейін артты. Бұл Қазақстанға әлемде аумақ бойынша 5-ші және экспорт бойынша 4-ші орынды еленуге мүмкіндік береді. Бұдан өзге, бұл қант өндірісі 1,5 есеге, майлы дәндер 1,3 есеге ұлғайтылады деп күтілуде. Жүзеге асырылып жатқан әр тараптандыру жұмыстары әр гектардың тиімділігі мен өндірістің табыстылығын арттырады. Бұл бағытта елбасы тапсырмалары қарқынды жүргізіліп жатқандығын көруге болады. Оны Қазақстан Республикасы премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев та атап өтті. Үкімет басшысы жақсы жұмыстар әсіресе облысымызда жүргізіліп жатқандығында тілге тиек етті. Осы ретте айта кету керек, мемлекет тарапынан салаға деген қолдау мықты. Айталық тұқым шаруашылығына ғана бөлінген қаражат көлемі өткен жылмен салыстырғанда 3,3 есеге өсті. Бірегей және элиталық тұқымдар өндірісі қайта қалпына келтірілді. Және тұқым шаруашылығына қолдау көрсетудің өзге де шаралары қабылданды. Сондай-ақ минералды тыңайтқыштарды субсидиялау тетігін қайта қарау оларды қолдану көлемін ұлғайтуға мүмкіндік берді. Көктемгі егіс жұмыстарын жүргізуге қажетті дизельдік отынға деген сұраныс толығымен қамтамасыз етілді. Қазақстан Республикасы үкіметінің жаздық егіс кезеңінде акциздердің мөлшерлемесін төмендету туралы шешімді дизельдік отын бағасын республика бойынша орта есеппен литріне 123 теңгеге дейін төмендетуге мүмкіндік берді. Бүгін еліміздің барша медицина қызметкерлері кәсіби мерекелерін тойлауда. Жыл сайын ақ халатты абзал жандар бұл мерекені маусым айының 3-ші жексенбісінде атап өтеді. Мереке мемлекет басшысының жарлығына сәйкес 2003 жылы өзісінің қас шеберлері, адам өмірінің арашашысы, жанымыз қысылғанда жүгінетін барлық медицина саласы қызметкерлерінің ауыр да жауапты істеріне деген алғыс ретінде белгіленсе керек. Міне, содан бері ел көлемінде бұл мереке ешқашан елеусіз қалған емес. Қазіргі таңда өңірде қиындығы мен қызығы қатар жүретін мамандықты 10 мыңнан астам адам адал атқарып жүр. Кәсіп атаулының ішінде адам өміріне арашаша, денсаулығына демеу болатын дәрігер мамандығының иелері. Қанша дегенмен де ерекше ілтипатқа ие. Өйткені бұл қадірлі мамандықтың иелеріне артылар жүк жеңіл емес. Қоғамымыздың ең басты байлығы адам денсаулығын сақтауда ақ халатты абзал жандардың еңбегі орасан. Сондықтан олардың бірқатары кәсіби мерекелеріне орай ұйымдастырылған салтанатты шарада тиісті марапатқа ие болды. Бұл азаматтар шыретіп дүниеге келген күннен бастап жер бетінен кеткенше біздерге қызмет көрсетеді. Бас ауырып балтырымыз сыздағанда осы жандарға жүгінеміз. Сондықтан кәсіби мереке қарсаңында оларға лайықты құрмет көрсеткен жөн болар. Ақ халатты абзал жандарға деген құттықтау сөзді ең алдымен өңір жетекшісі Құмар Ақсақаловтың атынан орынбасары Анархан Дүйсенова жеткізді. Ең қымбат қазынасы адам мен адамның өмірі саналатын еліміз үшін денсаулық саласын дамыту мәселесі әрқашан басты орында тұр. Бұл салада қолға алынған әрбір мемлекеттік бағдарлама ең алдымен медициналық қызметтердің сапасы мен қол жетімділігін жақсартуға бағытталған. Кез келген бағдарлама сіздер сияқты кәсіби мамандарсыз жүзеге асырылмайды. Адам жанының жанашыры атанған дәрігер қауымы осы міндетті жоғары сезім, үлкен жауапкершілік, кәсіби біліктілікпен атқарып келеді. Міне маңызды сәтте келіп жетті. Анархан Дүйсенова ұзақ жылға адал еңбегі. Облыстың денсаулық сақтау жүйесін дамытуға қосқан зор үлесі үшін кәсіби мерекелер қарсаңында 7 дәрігерге құрмет грамотасын табыс етті.
тағы 5 медицина саласының қызметкері облыс әкімнің алғыс хатына ие болды. Сондай-ақ бұл күні 6 солтүстік қазақстандық дәрігер Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін және 7 ақ халатты абзал жан Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгілерімен марапатталды. Олардың қатарында бар саналы ғұмырын осы салаға арнаған Марал Үсенова да бар. Білікті маман қазіргі күні денсаулық сақтау ісі жақсы қарқында дамып келе жатқандығын айтуда. Мен 30 жыл осы маманда жұмыс істеймін. Өзгерістер өте жақсы. Бұрын істегенде даже дәрі-дәрмекте болмайтын деген жедел көмекке қазір бәрі дәрілер бар, тегін берілетін дәрілер бар. Жедел көмекті санавиациямен көрсетеді. Біздің ауруханада реанимобиль бар жаңа. Адам жанының арашасы болған дәрігерлер қай кезде болмасын көмекке келуге әзір тұрады. Тіпті кәсіби мерекелерінде кейбірі құттықтаулар қабылдап жатқанда келесілері кезекшілік етуде. Жылдағы дәстүрге сай бұл жолда залға жиналғандардың назарына концерт ұсынылды. Медицина саласының мамандары әдеттегі ақ халаттарын тастап, әдемі көйлек, би костюмдерін киіп, сахнаға шығып, өз өнерлерін көрсетті. Кәсіби мерекелерінде ерекше қошемет пен марапатқа бөленетін дәрігерлер қауымы. Жылдың өзге 364 тәулігінде де, күнделікті қызметтерінде дертіне дауасын тапқан науқастарының алғыстарына ие болады. Десе де, бүгінде медицина қызметкерлерінің алдында тұрған міндеттер, шешілмеген мәселелер аз емес. Елбасы қазақстандықтардың орташа өмір сүру жасының ұзақтығын арттыруды міндеттеді. Бұл тапсырманың тікелей ақ халаттыларға қатысы бар екені түсінікті. Бүгінде басымдық ауырып еміздеуге емес, дерттің алдын алуға берілуде. Яғни бірінші орынға тексерістер, скринингтер шықты. Тағы бір басымдық, бірінші шілдеден елімізде мемлекеттің, жұмыс берушілердің, азаматтардың ортақ жауапкершілігіне негізделген міндетті медициналық сақтандыру жүйесі енгізіле бастайды. Оның тиімділігі әлемдік тәжірибе арқылы дәлелденген. Медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушыларға кең ауқымды медициналық қызметтер ұсынылатын болады. Салада тағы қандай жаңашылдықтар бар? Оны студия қонағы. Екінші қалалық емхананың учаскелік терапевт дәрігері Жансая Сейсенбаймен әңгімелейтін боламыз. Жансая Жалатпайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Ең алдымен осы мамандықты неліктен таңдағаныңызды айтып кетсеңіз. Медицина мамандығына келуіме кішкентай кезімнен арманым болды. Адамдарға көмектесу өзімнің қазіргі таңда медицинаның дамығанына байланысты қазір шектеулер бұрынғыдай емес. Сондықтан халыққа өзімнің үлесімді қосқым келіп, осы медицина мамандығын таңдадым кішкентайымнан. Сосын осыған қол жеткіздім. Қайда білім алдыңыз? Мен Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде 2008 жылда оқуға түсіп, 2015 жылы бітірдім. Жалпы медицина, соның ішінде терапия мамандығы. 7 жыл оқу және соның ішінде медицинаны оқу оңай емес. Соның ішінде алғашқы курстары, алғашқы 3 курсы өте қиын. Және бұл оқуды соңына дейін бітірмей, аяқтап кеткендер өте көп болды. Бірақ осы жұмыста шын жүрекпен істеймін деген мамандарға ол оқуды бітіріп шығады деп ойлаймын. Күніне бірнеше науқастарды қабылдайсыздар. Әркімнің көңіл күйін бағу керек. Жалпы жұмысыңызда бір қиындықтары бола ма? Жұмыс әрине оңай емес, бірақ әр адамға әртүрлі қарау керек, қарай білу керек. Біздің жұмысымызда жалғыз тек қана врач болып, дәрігер болып қана қоймай, сонымен қатар психолог та бола білу керек. Науқастың әрқайсы әртүрлі, бірақ әрқайсымен сөз таба білу керек. Сіздің жұмыс күніңіз неден басталады сонда? Жұмыс күнім таңертең таңғы 8-де науқастарды қабылдаудан басталады. Таңғы 8-ден сағат 1-ге дейін науқастарды қабылдап, сосын одан кейін бір күнде 25-30 шақты адам қабылдаймыз. Ол қабылдауда. Содан кейін келе алмайтын поликлиникаға, емхана келе алмайтын науқастар үйлеріне шақырады. Солардың үйлеріне барамыз. Кем дегенде 5-10 шақты науқастар болады. Солардың үйлеріне барып, тағы медициналық көмек көрсетеміз. Біз 5-ші курс оқып жүрген кезімізде әрбір поликлиникалардың бас дәрігерлері келіп, бізде
үгіттеу жүргізеді, насихаттау жүргізеді, да, солай өзінің емханаларына шақырады. Сол кезде бізге Абелев Шеңіс Маратович келіп, бізді шақырып, сол 5-ші курстың соңында біз уже қайда баратымызды білеміз. Сол кезде договор құрып келгеміз. Екінші емхананың ұжымы өте дружный. Және ол басшымыздан бастап, бас дәрігеріміз, және бүкіл отделениенің заведующийлары бізге кез келген жағдайда көмек көрсетуге дайын. Кез келген түсініксіз жағдай болсын, оларға көмек сұрасақ, ешқайсы бастар көмектесуін, көмегін аямайды бізден. Және осыған дейін біздің алдымызда сөйлеген кез келген қарапайым дәрігерлер де бірдеңе сұрасақ, көмектерін айтады. Жас маман ретінде сізге қандай жағдайлар жасалды? 2015 жылы оқу бітіріп келген кезімізде подиомный деген бар ғой, солай берді ол, акиматтан берілді. Және біздің екінші емхана әрбір жас маманға 3 жылға дейін біздің квартирный дейміз ғой, соның ақшасын төлеп отырады. Сондай материалдық көмектері бар. Сіздің ойыңызша бұл жаңағы келген жас маманға жақсы қолдау, иә? Бұл өте жақсы қолдау, өйткені бұндай қолдаулар басқа қалаларда жоқ. Мұндай қолдау тек қана ауылдық жерлерде бар, тек Петропавл қаласында бар, сондықтан бұл үлкен плюс біздің поликлиника үшін. Екінші қалалық аурухананың бүгінгі күні материалдық техникалық базасы көңіліңізден шыға ма? Көңілімнен шығадым, өйткені қазір бізде кез келген анализді біздің өз поликлиникамызда жүргізе аламыз. Ол қан анализі болсын, зәр, және қанды венадан алады, биохимический анализ деген бар, соның бүкілін біздің өз поликлиникамызда өткізе аламыз. Және рентген кабинеттер өте көп бар, физиокабинеттер бар. Сіздің ойыңызша енді қазір медицина саласына қандай көңіл бөлініп жатыр? Қазір медицина саласы өте жақсы дамып келе жатыр. Оған қазіргі технологияларға көптеген компьютерлік томографиялар, магнитно-резонансты томографиялар, бұрын оларға деген науқастардың қол жетуі өте қиын болса, қазіргі таңда екінің бірінің қол жетеді оған. Және соңғы кездері өздеріңіз білетіндей, 2017 жылдың шілде айынан бастап страхованиялық компания басталады. Ол да мысал үшін медицинаның бір өте жақсы дамығанының бір белгісі. Өйткені бүкіл шетелдерді қарасаңыз, дамыған елдерде, Америка, Англия болсын, бүкіл елдерде осы бағдарлама бойынша бүкіл тұрғын медициналық көмекке жүгінеді. Сіздің ойыңызша біз дайынбыз ба осы көшуге, жүйеге? Бұл жүйеге көшуге халық дайын деп ойлаймын, өйткені бұл халықты жаңа жылдан бері айтып келе жатыр, қателеспесем, халыққа дайындап осылай болатынын бәрінен. Және біз мысал үшін өзіміз учаскелік жағдайда бүкіл науқастарды хабарлап, оларға осы туралы түсіндіріп, барлық халық хабардар қазір. Досы, медициналық сақтандыруға тағы кеңірек тоқталып кетсеңіз, қандай қызметтерді алады тұрғындар? Халық тұрғын медициналық қызметте мысал үшінге кез келген дәрігердің консультациясына приемға келе алады, кез келген лабораториялық анализдер тапсыра алады, және 2020 жылға дейін тегін дәрілер ала алады, егер диспансерлық учетта тұратын болса, және стационардық ем ала алады. Стационарға жата алмайтын науқастар, емделе алмайтын науқастар, стационар заменяющий деген бар, стационар, яғни ол күндізгі стационар және үйдегі стационар, оған да бәріне қол жетімді оларға. Бірінші шілдеден бастап, бүкіл халық жұмыс істеушілер, жұмыскерлер өздерінің қайда жұмыс істейтіндер жайлы халқы қызмет көрсету орталығынан справканы түбіртекті алып әкеліп өткізіп, және сол бірінші шілдеден бастап әрбір жұмысшы өзінің жалақысынан 1% беріп отырады үкіметке, осы страховая медицинаға. Және ол осы 2018 жылға дейін жиналып, қаражат 2018 жылдан бастап күшіне енеді. Сол кезден бастап, 2018 жылдан бастап 1.5% береді жұмыскерлер, ал студенттер, мектеп оқушылары, 18-ге толмаған балалар және зейнеткерлер, мүгедектер медициналық көмекті тегін алады. Олар үшін үкімет төлейтін болады ақшаны. Бүкіл әріптестерімді, екінші поликлиниканың және басқа бүкіл Петропавл қаласының бүкіл дәрігерлерін, медициналық қызметкерлерін 18-ші маусым күні болатын медицина саласының қызметкерлері күнімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Барлығына денсаулық тілеймін және отбасылық бақыт тілеймін.
Жансай Жаласпайгызы, бүгін бізге келіп, әңгімеңізбен бөліскеніңізге рахмет. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Тәжірибе уақытпен келетіні даусыз, бірақ бүгінде жас мамандарға да жол ашық. Еліміздің үш қаласы – Алматы, Астана және Қарағандыда жоғарғы оқу орындарын бітіретін медицина мамандары. Қазіргі таңда ел көлеміндегі жүздеген аурухана, емханаларға аттануда. Кадр тапшылығы біздің өңірде де баршылық. Қазірдің өзінде қала мен аудандарда 300-ден астам маман жетіспейді. Сондықтан жыл сайын өңірдің емдеу мекемелері жоғарғы медициналық білім алған жастарды құшақ жая қарсы алады. Оның үстіне, қазір өңіріміздің емдеу мекемелері тәлімгерлік принципті енгізген. Яғни, тәжірибелі мамандар келген жастарды қанатының астына алып, оларды бар білген түйгендеріне үйретеді. Бұл дұрыс та шығар. Ол жастардың тезірек сыңысып кетуіне септеседі. Талай жас маманды тәрбиелеп, олардан білікті дәрігер шығаруда Бейбіт Мұстафинаның да еңбегі зор. Айтпақшы, осы аптада аймағымызға танымал ақ халатты абзал жан, қаламыздың құрметті азаматы Бейбіт Мұқышқызы 70 жасқа толды. Бейбіт Мұстафинаның елге сіңірген еңбегі өлшеусіз. Нәзік жанды жарты ғасырға жуық уақытын медицинаға арнап, осы істе талай ілкімді істің басын қайырып, соның өтеуі ретінде түрлі мемлекеттік марапаттарға ие болды. Халықтың және биліктің зор алғысын алып, денсаулық сақтау ісінің үздігі алтын дәрігер Петропавл қаласының құрметті азаматасында атақтарды алды. Биыл Бейбіт Мұқышқызы 70 жасқа толды. Сәйкесінше мерейтой иесін барша жерлестері құттықтауға асық. Салтанатты жиында облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың құттықтауы оқылды. Сіздің басшылығыңыз мен ангиографиялық кабинеті бар кардиохирургия бөлімшесінің ұжымы қалыптастырылды. Осынау салтанатты күні сізге Бейбіт Мұқышқызы мықты денсаулық, бақыт және игілік тілеймін. Құрметпен Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Әбгебайұлы Ақсақалов. Бейбіт Мұқышқызы қиын, өте жауапты жұмыстардан ешқашан қашпаған. Үнемі маңызды шаруаның басында жүрді, дейді әріптесі Азамат Мағзұмов. Кардиохирург орталық ашу керек бұл облыстарда. Президенттің тапсырмасымен біздің Бейбіт Мұқышқызы онда да алға шықты. Қандай кардиохирург бүгін алғашқы республикадағы үштікке кіреміз. Бүкіл показатель, бүкіл басқа жағдайларда. Академик жазып айтқан кезінде жақсы кардиохирургты дайындау үшін 10 жыл кемінде уақыт керек деп. Ал Бейбіт Мұқышқызы бір жылда кардиохирургтарды дайындап, олар жүрекке операция жасай бастады. Бейбіт Мұстафина әдеттегідей өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқарып шығып, жүрекке ота жасайтын біліктілігі жоғары мамандарды даярлап шығыпты. Оларға қазіргі таңда сұраныс жоғары. Қазақстан және Ресейдің емдеу ұйымдарында жемісті еңбек етіп жүр. Дәрігер ұстаздың тәрбиесі мен тәлімін алған сол шәкірттерінің кейбірі алдында тұр. Бейбіт Мұқышқызына осы 45 жыл қызмет өтілінің ішінде өте үлкен шәкірттер плеядасын тәрбиелеп өсірген адам. Бейбіт Мұқышқызына облыстық больницадан бастап сақтандыру қоры, кардиологиялық орталық, екінші қалалық аурухана сияқты түрлі ауруханаларда жұмыс істеген, сол жерде тәрбиелеген шәкірттер қазір бүкіл облыста қызмет жасап жүр медицинаға. Және тек қана бүкіл облыс қана емес, бүкіл Қазақстан деп айтуға болады. Бұрынғыға қарағанда бүгінгі кардиологиялық орталықтың мүмкіншілігі зор. Узнала, что вы взяли ЭФИ аппарат, это 95 миллионов. 170 миллионов. Представляете, 95 это мое время было. Бюджеты дали 170 миллионов. Это сегодня наши больные с нарушением ритма, от 10 лет бывает уже нарушение, 15 лет и так далее. Сегодня они разрешили эту тему, нам не надо будет ехать в клиники, мы будем это на уровне. Это большое достижение. Бейбіт Мұстафина ұстазым жақсы болды, сондықтан өмірлік ұстанымым жақсы дейді. Болашақта отандық медицинаның озық боларына үлкен үмітпен қарайды. Қазіргі уақыттағы жұмыс дегендерге айтарым, өте жақсы уақытта жұмыс істеп жатыр. Біздің медицина өзін үлкен орнын алады деп ойлаймын. Бүкіл әлемдегі медициналардың бір десяткасында болады деп ойлаймын. Бейбіт Мұстафина бүгінде облыстық іскер әйелдер қауымдастығының мүшесі. Елдің ертеңін ойлайтын қыз-келіншектерді тәрбиелеуге атсалысып жүр. Оларды кәсіпкерлікпен айналысуға үгіттеп, әлеуметтік мәселелерді шешуге үлесін қосуын жалғастыруда. Енді білім саласына ойыссақ. Егер бұл салада өзгерістер болмаса, онда мектеп бітіруші түлектер
ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып, ендігі жоғарғы орындарына құжаттарын тапсыруға дайындалып жүруші еді. Алайда, бүгіндері олар алда болатын сынаққа әлі дайындалып жүр. Осы аптада өңір жетекшісі жетім және ата-ана қамқорынсыз қалған мектеп бітіруші түлектермен кездесіп, оларға ұлттық бірыңғай тестілеуде сәттілік тіледі. Тағы үлкен өмірге қанат қаққан түлектерге ақшалай сыйақы табыстады. Тақырыпты әріптесім Байбулат Бектемірұлы жалғастырады. Мына залға жиылған жандар кеше ғана мектеп бітірді. Ұстаздар мен өздері өскен ортадан түлеп ұшты. Енді бұл түлектер үлкен өмірдің алғашқы баспалдақтарын аттамақ. Ол қыздарды аттестат алулар мен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов құттықтады. Өз сөзінде облыс әкімі мемлекет тарапынан жастарға жасалынған жағдайға тоқталды. Сендерге көмек әлі де сол жалғасады. Өздеріңіз білесіңдер, колледжге түсем дегендерге 17 000 теңге көлемінде стипендия төленеді. Жататын жерлерін тегін болады. Жоғары оқу орынға барам деген балаларға 20 000 теңге төленеді стипендия, тағы да жататын орын тегін болады. Кездесуге қатысып отырған әр жас аймақ басшысымен емін-еркін әңгімелесті. Айғаным Құдайберген бүгінгі шараға қатысу үшін Жамбыл ауданынан келіпті. Ол 13 жасынан ата-анасының қамқорынсыз қалған екен. Мен Айымжан ауылынан келіп отырмын. Қазір ата-әжемнің қолында тәрбиеленудемін. Айымжан ауылында 7 жыл білім алдым. Сол жердегі ұстаздар маған үлкен жоғары білім берді. Мен қазір сол жердің түлегі атанып отырмын. Айғанымның арманы асқақ. Жерлесіміз биыл жоғарғы оқу орынға түсуді қалайды. Кейін биология пәні мұғалім атансам дейді. Облыс әкімі бойжеткенге болашақта мемлекеттік бағдарлама арқылы жұмысқа орналасуға кеңес берді. Ал Александра Семченко қаламыздағы нөмірі 40-шы орта мектептің түлегі. Ол спортпен шұғылданғанды жаны сүйеді. Жазғы президенттік көп сайыстан бірнеше мәрте ел чемпионы атанған. Мен спорт шеберіне үміткермін. Облыстық, республикалық жарыстарда топ жардым. Мәселен, 2016 жылғы жазғы президенттік көпсайыстан ел чемпионатында жеңіске жеттім. Болашақта Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне оқуға түскім келеді. Қазіргі таңда біздер сынды жастарға мемлекет көп қолдау көрсетіп жатыр. Аймақ басшысы Александраға спортта табыс тіледі. Надо заниматься спортом. Спортпен шұғылдану керек. Мұны елбасы да жиі айтады. Ауырмау үшін салауатты өмір салтын ұстанған дұрыс. Қазір біздің қаламызда тренажерлар саны артып келеді. Келешекте саябақтарда спортпен айналысатын жерлер көбейеді. Тағы жиында Құмар Ақсақалов өңір жастарына үнемі қолдау көрсетілетіндігін жеткізді. Болашақта қаламызда аумағы 13 000 шаршы метрді құрайтын оқушылар сарайы тұрғызылмақ. Онда өскелең ұрпақ білім, ғылым және спортпен шұғылданады. Өз сөзінде өңір жетекшісі залға жиылған ұл-қыздарға ұлттық бірыңғай тестілеуде сәттілік тіледі. Хочу пожелать вам всем. Маңызды сынақтан барлықтарыңыздың жоғары ұпай жинауларыңды тілеймін. Емтихан кезінде біз сіздердің қолдаушыларыңыз боламыз. Тестілеуді аман-есен өткеруге тілектеспін. Ал жиын соңында жетім және ата-ана қамқорынсыз қалған 64 түлекке облыс әкімі 40 000 теңгеден ақшалай сыйақы табыстады. Кейін барлығы естелік суретке түсті. Сөйтіп, кейбір мектеп бітірушілер сынаққа қызу дайындық үстінде болса, қалған оқушылар алаңсыз демалыста. Олардың бірі лагерлерде тынығып жүрсе, енді біреулері жазғы уақытта тиімді өткізіп, туған өлкесінің тарихын танып алмақ. Облысымызда республикалық туған жер бағдарламасы бастау алды. Аталған жоба аясында мектеп мұғалімдері мен оқушылары өңіріміздің тарихи және мәдени орындарын аралайтын болады. Алты күнге ұласатын сапарға осы аптада қаламыздағы екі бірдей білім ошағының ұжымы аттанды. Биыл елімізде туған жер бағдарламасы алғаш рет жүзеге аспақ. Аталған жоба президенттің тікелей тапсырмасы бойынша қолға алынғалы отыр. Басты мақсат әр адамның кіндік қаны тамған өлкеге деген сүйіспеншілігін арттыру. Әсіресе жастарға патриоттық тәрбие беру. Осы мақсатта өңір аумағында экспедиция ұйымдастырылмақ. Қазір сапарға қаламыздағы нөмірі 43-ші орта мектеп пен Әл-Фараби мектеп-лицейінің ұжымы аттанбақ. Олар өлкенің 13 ауданын аралап, тарихи мәдени орындарда болады. Бұл сапар ұл-қыздар үшін қызық болары сөзсіз. Өйткені олар бұрын-соңды болмаған аудандарға аяқ басады. Әл-Фараби мектеп-лицейінің оқушысы Қайыргелді Абдырахманов Ақ Қайыңдар өлкесінің тау-тасын, тарихи орындарын аралау арманым дейді. Бұрын мен осы аудандарға барып көрген жоқпын, бірақ естідім осы жерлерде көптеген тарихи жерлер бар екен. Осыған енді қызығып бара жатырмыз. Өз облысымыздың терең тарихын, табиғатын, ауыл тіршілігін өз көзімізбен көргіміз келеді. Туған жердің түкпір-түкпірін аралап, әлі ашылмаған, біле бермейтін жаңалықтарды
жазып алып, достарымызға айта барсақ дейміз. Экспедиция мүшелері екі бағыт бойынша сапарға шығады. Әл-Фараби мектеп-лицейінің ұжымы Ақжар, Айыртау, Уәлиханов, Тайынша аудандарында болуды жоспарлап отыр. Осылайша 1100 шақырымнан аса жолды еңсермек. Олар бірінші ат басын бұратын жерді де белгілеп қойыпты. Қазір біз бара жатқанда ең басты тоқтайтын жеріміз Бұлақ деген ауылы. Сол жердегі әулиелердің жатқан жерлері, қаншама сол жердің тарихы бар, қаймағы бұзылмаған қазақтың тарихы бар. Сосын ары қарай бара жатқанда Айыртау ауданындағы қаншама атақты жерлер бар, атақты адамдардың туған жері, біздің балаларымызды қаны тамған жерінің тарихында, тыныс-тіршілігінде білуге тиіс деп білеміз. Шара соңында жиналғандар естелік суретке де түсті. Айта кетейік, теріскейде туған жер бағдарламасы аясында ұйымдастырылған экспедиция 6 күнге созылмақ. Жалпы өлкеміз тарихи ескерткіштерге бай. Ақ қайыңға толы өңір әсем табиғатымен де танылған. Алайда бізде туризмнің кенжелеп дамып жатқандығы жасырын емес. Теріскейге келемдеушілерге көрсетер әсемде көрікті жерлер табылады. Бірақ солардың барлығы бірдей, меймандарды қабылдауға дайын ба деген сауал туындайды. Бір айта кетер жайт, соңғы жылдары аталған салаға ерекше көңіл бөлініп келеді. Сонымен, облысымызда қайда барып демалған дұрыс, қандай демалыс орындар бар? Сұрақ жауабын әріптесім Айгерім Ержанова біліп қайтты. Қазір облысымызда 90-ға жуық демалыс нысаны бар. Оның дені өңіріміздің Айыртау ауданында орналасқан. Себебі жыл сайын аталған аймаққа туристер көптеп келеді. Табиғаты тамаша. Биыл мұнда тағы 8 демалыс базасы салынуда. Оның тең жартысы ағымдағы жылы ашылады деп жоспарланған. Ежегодно в зонах отдыха. Жыл сайын демалыс орындарының материалдық-техникалық базасы жаңартылып тұрады. Қосымша қызмет түрлері де енгізіледі. Бұның барлығы келушілердің жайлылығы үшін жасалуда. Бүгінде өңірімізде туристік базаларда демалу құны 10 000 мен 5000 теңгенің арасын құрайды. Бұл өңірімізде туристік маусым ағымдағы айдың 17-сі күні ашылмақ. Бұл ретте облыс орталығында бірқатар шара ұйымдастыру жоспарланып отыр. Салтанатты ашылуда Қызылжар туризм 2017 атты екінші туристік көрмесі мен Мөңке күні балықшылар форумы өтеді. Бұл күні қаламызға Жамбыл, Павлодар, Қостанай мен Алматы және оңтүстік Қазақстан облыстарынан қонақтар келеді. Бұдан бөлек Петропавлда маусымның 24-ті күні Қымыз фест фестивалі ұйымдастырылмақ. Бұрындары солтүстік Қазақстанға тек қызмет бабымен келетін туристер көп болатын. Ал соңғы уақытта бұл тенденция өзгерді. Енді өңір табиғатын тамашалап, отбасылар мен демалушылар көбейген. Мәселен, былтыр облысымызға 91 000 турист келіпті. Ал биыл жыл басынан олардың саны 19 000-ға жақындаған. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 50%-ға көп. Олардың дені Петропавл мен Айыртау аудандағы туристік базаларда демалған. Бұл екі аумақ биыл Экспо 2017 халықаралық көрмесін тамашалап, өңірімізге келгісі келетін демалушылардың маршрутына да енгізіліп отыр. Яғни үш күндік сапарлары барысында шетелдік меймандар аталған аумаққа автобуспен немесе теміржол арқылы қатынай алады. Хабарымыздың соңында мынадай ақпаратқа құлақ түрсеңіздер. Жаздың бірінші айы келісімен теректен төгілген мамық жұрттың мазасын кетірді. Тұрғындардың бірі дәрігер мен аллергологке жүгініп жатса, кейбірі өрт сөндіру қызметін қозғауға мәжбүр. Мамық жылдам тұтанады. Сондықтан ойын баласының абайсыздығы мен сіз тастаған сөндірілмеген темекі тұқылы үлкен трагедиялық жағдайға әкеліп соғуы әбден мүмкін. Мұндай оқиғалардың алдын алу мақсатында төтенше жағдайлар қызметкерлері арнайы рейд өткізуде. Аулаларды аралап, тұрғындарға жадынама қағаздарын таратуда. Оларға айтып келмейтін тілсіз жаудың шығу себептерін түсіндіріп жүр. Сіздерде сақтықта қорлық жоқ екендігін ұмытпағайсыздар. Аптаға шолуымыз осындай, әр күндеріңіз табысты болсын. Эфирде келесі кездескенше күн жақсы.